Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Киевте Қазақстан журналистіне жасалған қастандық әрекетке қатысты пікір білдірді. Ол бұл мәселені тиісті заңнамаға және негізгі халықаралық нормаларға сәйкес шешу қажет деді. Айдос Садықовқа қатысты қазір дипломатиялық арналар мен құқық қорғау органдары арқылы Украина тарапына ресми сұратулар жіберу туралы нақты тапсырма берілген. Қажет болған жағдайда Қазақстанның ресми органдары істің ақиқатына жетуге жәрдем беру үшін тергеу жұмысына қатысуға дайын деді президент.